Мамандықтардың киесі болған медицинаның шыңына шыққан адам жоқ шығар сірә. Дегенмен Гиппократ антын өмірлік ұстаным ретінде қабылдап, еңбек жолын қиындығы мен қызығы мол салаға арнап, адам жанының сақшысы болып, өз саласында үздік атанғандар қаншама. Осындай тұлғалардың бірі Ерболат Қабылбекұлы. Қаламызға қарасты Ақкөл ауылында туып өскен Ерболат мырза сол кездегі Целиноград медициналық институтының түлегі атанады. Ресейдің Курган қаласындағы оқу орнын тамамдап, травматология саласының нағыз маманы болған тұлға тағдырдың айтауымен туған жерге қайта оралады. Бала күнгі арманы адастырмаған травматолог маман бүгінде қалалық аурухананың жарақат бөлімін абыроймен басқарып келеді. Жарақат бөлмеде істеуге жұмыстарымыз өте ауыр, қиын. Көп табыстарға жеткенде ол өзіміздің қарапай теріміз еңбекпен табылған жұмыстарымыз. Ресейдің дәрігерлерімен танысып, сосын Қазақстанның дәрігерлерімен жақсы танысып, который мындай үлкен дәрежелі жақсы істейтін операцияларды барып соларды көріп үйреніп кеп, соның бәрін біз екі бастан аурухана больницасына бәріне кіргіздік. Қазір мен айта аламын, біздің травматология отделенің бөлімшесінде қазір қай осы үкіметте, мемлекетте үлкен жақсы жерде істелетін операциялардың бәрі бізде істеледі. Осы ақырғы 7 жылда біз енді самый современный методы операцияда соларды істеп жүрміз қазір. Осы жылдар аралығында қаншама науқаспен бетпе-бет кездесіп, олардың сынған жерлеріне талай рет ота жасаған ақ халатты абзалжан әр уақытта білімін жетілдіріп, осы саладағы тәжірибелі мамандардан кәдеге жарар кеңестер алмасып, оны аурухана қабырғасында жүзеге асырып отырады. Тіпті қолынан келген әрбір жаңашылдықты осы ауруханада бірге еңбек етіп жүрген жастарға шәкірттеріне үйретуден жалыққан емес, және бұл ізденісі мен талпынысының берген нәтижелері де мол, дейді қалалық аурухананың бас дәрігері. Ерболат Қабылбекұлы ауруханамыздағы есімі алтын әріппен жазылатын дәрігерлеріміздің бірі. Жарақат бөлімі ауруханадағы жұмысы күрделі бөлімшелердің бірі екені рас. Ал Ерболат мырза өзінің мамандығына шынайы көңілмен беріліп еңбек ететін тұлға. Оның болмысындағы адами және кәсіби әлеуеті жоғары. Әрдайым түрлі бағыттар мен емдеудің сан қилы жолдарын іздеп, меңгеріп, оны тәжірибеде қолданады. Және бұнысы керемет нәтиже беріп келеді. Мәселен, бөлімшедегі жасалған жағдайдың арқасында Ерболат мырза жіліктердің сынуын емдеудің заманауи әдісін енгізді. Және бұл әдісі өте нәтижелі. Тіпті дәрігер буындар трансплантациясын жүргізуге дайын. Бүгінде алдына ем іздеп келген әр науқастың жағдайын жасап, отаны сәтті аяқтауға қолынан келгенін аянып қалмайтын маманға пациенттер де дән риза. Бөлім меңгерушісі Жұматаев Ерболат Қабылбекұлына да алғысымыз шексіз. Өйткен себебі мына бүкіл командасымен ең таңертең сағат 8-де бір аралап шықса, кешкісін тағы да бір қабат аралап шығып, бәріміздің көңіліміз сұрап шығатыны бізді қатты қуантады. Өйткен себебі әр өз ісінің маманы, өз ісінің шебері ғана әр бір пациентке уақыт таба біледі. Қалалық аурухана мамандығына жан тәнімен берілген, кәсібилігі бір төбе мамандардан кенде емес. Және бұл қатарда Виктор Фризиннің орны ерекше. Осымен 33 жыл қатарынан қалалық аурухана игілігіне жұмыс жасап келе жатқан дәрігер таңда балған мамандығының қызығы таусылар емес, дейді. 2015 жылдан бастап өзім бөлімді басқарып келемін. Әрине жұмысым қызықты. Күнделікті жұмыс барысында ойлап, барлық жағдайды да сүзгіден өткізіп, дұрыс шешім қабылдау қажет болып жатады. Ота кезінде шешілу тиіс жағдайлар болып қалады. Ал өз еңбегінің нәтижесін көру бәрінен де маңызды. Және ол үшін барлығын жасау қажет деген пікірдемін. Сонымен қатар пациенттердің менің жағдайым жақсар деген сөзіне қанағаттанбаймын. Мен ота жасағанға дейін науқастың жағдайы қандай болды, қазір қандай деп нақты нәтижені салыстырып отырамын. Тағдырдың айдауымен кезінде хирургия саласынан травматологияға бет бұрған дәрігер осы саланы таңдағанына еш өкінбейді. Ал Виктор Фризинмен бірнеше жылдар бойы бір ұжымда жұмыс жасап келе жатқан әріптестерінің пікірі осындай. Виктор Ричардович ауруханамыздың игілігі үшін 30 жылдан астам уақытын арнап келеді. Әрісіне тиянақты, жауапты қарайтын тұлға. Пациенттерге деген ықыласының арқасында олардың арасында зор мәртебе мен сыйластыққа ие. 2014 жылдан бастап ауруханамыздың амбулаторлы хирургия орталығын басқарып келеді. Және нақты бір тәжірибелі дәрігерде сапалы ем алғысы келгендер қаралатын бөлімді сол деңгейден төмендетпей басқарып келе жатыр ол кісі. Бөлімде белсенді жұмыс жағдайы қалыптасқан, оталардың сәтті өтуі үшін де
жағдай жасалған. Сондай ақ күндізгі бөлімде емделіп жатқан емделушілердің сапалы еміне қаржыларды да барынша тиімділі үстіреді. Әркімнің қолынан келе бермейтін медицина саласында бұл екі тәжірибелі дәрігерлердің алар орны ерекше. Дертіне ем іздеп барған әр науқастың жүрегіндегі үміт отын жағып, қалыпты жағдайға жеткізуге де медициналық тұрғыдан қауқарлы. Дария Досмағанбетова, Резабек Жакупов, арнайы жаңалықтар үшін.